Дархандала жобасы Қазақстанды аралап, еліміздегі туризммен танысып жүр. Бүгінгі бағдарламада бір нысанға сыйған ислам тарихы, Аппақ Ишан кешені. Айдахардың апаны немесе жауынгерлердің панасы Ақмешіт. Қиялыңа ерік бер. Қасиетті бұлақ. Тіршілік көзі, адамдар және қоқыс. Қазақстандық туризмнің қарқынды дамып келе жатқан салаларының бірі қасиетті орындарға зиярат. Бұл бағытта еліміздің өңірлері арасында сөзсіз көшбасшы Түркістан облысы. Түркістан қаласы және осы Ақмет Яссауи тұлғасы өте маңызды орын алады жалпы біздің тарихымызда. Мұндай Түркістанның қаласын қазіргі уақытта қалама 2000 жылдық тарихы белгілі болып отыр. Бұл енді Түркістанның енді бір керемет танымал болып, тікелей осы Ахмет Яссауиге, сол тұлғасына және кешенеге байланысты себебі Түркістаннан да мықты қалалар болған. Сауран секілді, Ишкімал алмағы, Сауранның қамалдары өте мықты болған. Керемет айтады, мынау Отырар қаласы мынау маңымызда өте мықты қалалар болған. Бірақ олардың бәрі тарих өте, тарих сахнасына жойылып қаралып, тек қирандысы сағанда қалса, мына қалада әлі кісі өмір сүріп жатыр. Себеп бұл жерде Ахмет Яссауи жерленген, және мұнда қазақ 21 хан жерленген, сонысымен бұл Түркістан болып отыр. Бұл қала жүздеген жылдар бойы Қазақстанның рухани орталығы болып келді. Аймақтағы зиярат нысандарына бағыттар ертеден белгілі. Көрікті жерлердің бәрі таныс. Ал биылғы жыл сыртқа ұмтылған туристердің ағынын ішкі туризмге бағыттады. Қазақстандық саяхатшы шетелдік демалыстың баламасы біздің ішкі өнім мәдени тарихи маңызы бар жерлерді таңдады. Бір қарағанда жан жақты зерттелген нысандар. Дегенімен сөзіме сеніңіз, тіпті әбден таныс жерлердің өзі таң қалдырады. Таныс болыңыздар, Түркістан облысы Бәйдібек ауданы Шаян ауылының сыртында орналасқан мәдени ескерткіш. Сәулет өнерінің ерекше ескерткіші, күйдірілген кірпіштен қаланған Аппақ Ишан кешені. Бұл кешеннің ерекшелігі 34 күмбезден тұрады. Бір қабатты медресе 19-шы ғасырға тиесілі және 32 бөлмеден тұрады. Дәлірек айтсақ, 4 сынып бөлмесі, 3 дәліз және медресе оқушылары тұратын 25 бөлме. Кешеннің солтүстік бөлігінде ғибадатхана мен 2 шағын бөлмеден тұратын үлкен құжыра бар. Мешіт медресені 1840 жылы Қасым Ишан есімді кісі бұхаралық сәулетшілердің жобасы бойынша салдырған. Бұл жердегі медресе қазіргі жоғары оқу орындарымен пара-пар келген. Сол кезде бір айта кететін жайт, бұл жерде Кенесары ханның баласы білім алған екен. Мешіт ғимаратының жанында тұрған мұнара сақталмаған. Кешеннің жобасы мен көлемдік композициясы бұл өңірдегі нысандарға ұқсамайды. Алайда оның жекелеген бөліктері медресе, мешіт Қазақстанның оңтүстігіндегі ескі ғимараттарға тән. Медресе әкесінің қалауымен құрылысын аяқтаған бұл жердің алғашқы имамы Қасым Ишанның атымен аталады. 2000-шы жылдарға дейін кешен қараусыз қалған. Жаңа ғасырдың басында ғимарат қайта қалпына келтіріліп, бүгінде мұнда адамдар ерекше сәулет өнері нысанымен танысып, ислам таратушы ағартушының басына Құран бағыштап келеді. Бұл ауданда тағы бір ерекше ескерткіш бар. Бірақ ол адамның емес, табиғаттың туындысы. Облыстың ең танымал орындарының тізімін жасаса, Ақмешіттің бірі үздік үштікке кіретіні сөзсіз. Бұған себеп оның ерекше пішіні мен, айдаһар мен жауынгерлер туралы үңгірді көріп таң қалған келушілердің шығарған аңыздары. Впечатление грандиозное. Раньше говорят, вот это отверстие, вход в пещеру был настолько маленький, что его снаружи было не видно. Здесь укрывалось целое войско.
Бұрын үңгірге кіретін тесік адам көрмейтіндей кішкентай болған дейді. Бұл жерді жаудан қорғалған әскер паналаған. Ал қазір тесік үлкейіп, бұл жерде тіпті бір өзге жер асты әлем пайда болды. Үңгірдің үлкендігі соншалық бір шетінен екінші шетіне дейін ара қашықтық қаладағы көшелердің арасы сияқты. Алып жартастардың жанында адамдар сондай кішкентай. Ерекше мекен, камерамен көрсету мүмкін емес. Просто не передать словами. Вот на камеру это не видно. Бүгінде артып келе жатқан танымалдылық үңгірге зиянын да келтіруде. Мұнда келетін мыңдаған туристтің көбі табиғи нысанды аялап, экологиялық бағытты ғана ұстану керектігін түсіне бермейді. Егер басқа елдерде табиғаттың мұндай туындыларын топтап келген туристен арнайы жолдар мен шолу алаңдары арқылы қоршалған болса, бізде жағдай басқаша. Ақмешке әрбір келген сайын бір байқайтыным төбеден құлаған тастардың санының көбеюі. Бұл не, табиғи құбылыс па, жоқ әлде бұл жерге көптеп келетін туристердің әсері ме? Дөп басып айту қиын, бір анығы үңгір қирап жатыр. Үңгірге тек ағыны тоқтамайтын туристердің ғана емес, сонымен бірге ғалымдардың, экологтардың және аймақ әкімшілігінің назарына аударылу керек. Егер бүгін тиісті шаралар қолданылмаса, ертең үңгір жойылып кетуі мүмкін. Қатты таңғалып тұрмын, үңгір мұндай үлкен деп ойламаппын. Балиға ұқсайды, иә? Бір ұсыныс бар, адамдар жүретін жолдар мен шолу алаңын жасау керек. Туристердің әрі қарай бармауы үшін, себебі қауіпсіз емес, тастар құлап жатыр. Бірдеңе болып қалса, тіпті алғашқы көмек көрсететін адам да жоқ. Табиғаттың осынау кереметіне туристер таңдай қақса, бұзақылар өкінішке қарай қасақана зиян келтіруден жалықпайды екен деп қынжылдық. Я тут уже в четвертый раз, по-моему, мне очень нравится. Осымен мұнда төртінші рет келуім. Ағаштарды өртеп жіберді дегенде көңілім түсіпеді. Қазір міне көріп тұрмын. Бәрі жақсы. Өте әдемі жер. Туристер мен зияратшылардың көптігі қуантады. Бұл елімізде туризм дамып келеді деген сөз. Саяхатты қазір жаңа дін деп атайды. Адамдар әсер мен фотосуреттер жинап, мүмкіндігінше көп жерлерді аралауға тырысады. Түркістан облысына сапар кезінде көпшілік біле бермейтін нысандарды көруге тырысыңыз. Солардың бірі Машат шатқалында орналасқан бірегей жылап тұрған үңгір. Жартастардың арасынан тамшылаған су тастың көз жасындай сияқты әсер қалдырады. Зиярат етушілік туризмнің нысанының біріне айналып кеткен табиғат құбылысы, тамшы, әулие жартасы бұл жерде ағып тұрған суды халық арасында жылаған ата деп те атап кеткен. Су тіршілік көзі. Тіршіліктің нәрін татамыз деп адамдар бұл жерге тілек тілеп келеді. Бірақ артынан тұрмыстық қалдықтар мен әрбір жерге байланған шүберектер тастап кетеді. Бұл жер туралы түрлі аңыз нанымдар қалыптасқан, соның бірі, егер тамшы бұлақтың суымен бетіңізді жусаңыз, үйіңізге бақ пен байлық келеді дейді. Ендеше, бізде сол рәсімді жасап көрейік. Қасиетті бұлақтың суына қол тигізіп бізде тілек тіледік. Киелі орындарға, табиғи ескерткіштерге келген адамдар оларға құрметпен қарап, қоқыс тастамасын деген. Әйтпесе тілектердің орындалуын сұрайтын жер болмай қалады. Осымен біз Түркістан облысына саяхатымызды аяқтаймыз. Экспедиция аясында біз 3000 шақырымнан астам жол жүріп, автотуристерге арналған нүктелерді белгіледік. Бұл Дархан Дала жобасы. Туған елді бізбен бірге таныңыздар. Жаңа бағыттарда кездескенше.